How are you today? Қалдарыңыз қалай? Менің даусым естіліп тұр ма? Мен сөйлеп жатсам микрофонды өшіріп тастаппын ғой. Окей дейсіз. Өзіңіз қалайсыз? I'm fine, thank you. Мен жақсымын деген қалай болады? I'm fine, thank you, and you, yeah? Мектептегідей. What is the date today? What is the date today? Today is Бүгінгі дата қандай? Жаз қойыңыздар, иә? The 5th of November. Today's theme is capabilities of human brain. If you saw the platform of Moodle is not working, Moodle платформасы қазір істеп тұрған жоқ, иә? Сондықтан, don't forget to mark yourself in the chat of the lesson 11, okay? Өздеріңізді сондықтан чатта белгілеуді ұмытып кетпеңіздер. Жақсы ма? Окей. WhatsApp'тағы ма бай? Тағы айтыңызшы, естілмей қалды. WhatsApp'тағы чатта ма, или Moodle'дағы чатта ма? Жоқ, Moodle'дағы чатта. Ашылғанда. Moodle ашылған кезде сонда белгіленеміз, жақсы ма? Себебі. Okay. So guys, what was about our previous lesson? Біздің алдыңғы тақырыбымыз не туралы болды? Кімнің есінде? Виртуал 7-ші сабақ. A journey to biology, yeah? Биологияға саяхат болған болатын соңғы сабағымыз. Okay, guys. Today's lesson, as I say, is capabilities of human brain. Investigate and report on the functions of the brain. What is the brain in Kazakh language? Can you translate it? Brain дегеніміз не қазақша? Не сөз дейсіз? Brain дегеніміз не екен қазақша? Жаңбыр апай. Жоқ, rain деген жаңбыр, brain деген ми. Brain дегеніміз ми. Capabilities of human brain дегеніміз адамның миының мүмкіндіктері деген сөз екен, иә? Okay, in today's lesson, learning objective is understand specific information that you don't understand, yeah? Understand specific information in detail. Also explain and justify own and other point of view. So lesson objectives, all learners will be able to name symptoms that you don't know about the human brain, okay, guys? Яғни бүгінгі сабақта сіздер адамның миының мүмкіндіктері туралы жаңа тұрғыдан білесіздер. Және де сол адамның миы туралы ағылшынша сөйлеуге қабілетті болуларыңыз керек. What about the pictures, guys? Суретке қарап не айта аласыздар? Қазақша жақсылап айтып береміз ғой, бай ағылшынша қиналып қалайын деп тұрып қой. Ақырындап аударып үйренеміз, иә? This picture. Интеллект апай. Интеллект. Ал суретте не суреттелген, бейнеленген, мысалға? Қалай айтуға болады? Мынау не жаңағыны айттық қой, біз қазақша ми болады, ағылшынша қалай болады? Brain. Сіздер білесіздер, иә, мысалға адамның оң жақ полушарий және сол жақ полушарий деп айтады ғой, білесіздер ме? Иә, білемін. Суретте сол бейнеленген екен, иә? What is the right hemisphere and what is the left hemisphere?
Жаңағы оң жақ полушарий, сол жақ полушарий дегеніміз right and left hemisphere деп айтылады. Жазып алыңыздар. Дәптерлеріңізде болсын, мен сізден сосын сұрайын мысалы. Жаңадан қосылып жатқан студенттер камераларыңызды қосыңыздар. Мен жазып жатырмын, қазір қосам. Жаздық па? Is it done? Is it done? Болдыңыздар ма жазып? Yes. Okay. Okay, we are going to continue. So, what is the function of right hemisphere? Оң жақ, мидың оң жағының функциясы қандай екенін суреттен қалай түсініп тұрсыздар? Творческий. Творческий подход. Art. Сосын. What about others? Music. Music, okay. And then? Идея. What about the left hemisphere? Сол жақ бөлігіші. Наука, интеллект. Жақсы. Тағы да не айта аламыз? Образование. Okay. Turn on your camera, please. Okay, guys, what is a present simple? I guess that you know it from the school. Yeah? It is a school subject, English lesson. Present simple tense. Present simple tense дегеніміз не? Өткен шақ па? Жоқ, осы шақ, иә? Осы шақ. Осы шақты біз қай уақытта қолданамыз? When we use the present simple tense. For example, first, can you read, Алихан? Бірінші сөйлемді оқыңызшы. Қазіргі уақыттағы действияны сипаттаған кезде осы шақты қолданамыз. Бірінші сөйлемді оқып жіберіңіз, Алихан. Use specific for things that are always true or happen regularly. We use present simple for things that are always true or happen regularly. Яғни біз present simple осы шақты әрқашан қайталанып тұрады, әрқашан дұрыс, правильно, true деген, немесе күнделікті қайталанып тұратын іс-қимылдарға байланысты айтады екенбіз, The second is Әубәкір. Оқыңызшы. Can you read? Which adverbs frequency, usually, often, never, sometimes, always, every week, once a week, twice a week, 3 times a day. day. With adverbs of frequency. Adverbs дегеніміз не, студенттер? Зат есім. Жоқ, зат есім дегеніміз noun болады, Adverbs дегеніміз ол үстеу. Қазақша айтқанда үстеу.
Істеу біз не үшін қолданамыз? Істеуді көбіне біз уақытымызды көрсету үшін қолданамыз, иә? Яғни мына жерде usually, often, never дегеніміз, мысалы қараңыз, usually деген әдетте деген сөз, often часто, көбінесе, never ешқашан, sometimes кей кезде, always әрқашан, every week каждый, әр апта сайын, once a week дегеніміз аптасына бір рет, twice a week дегеніміз екі рет. Күніне 3 рет. Yeah. This presentation will be on the platform of Moodle, okay? You should write these adverbs of frequency in your notebook. Moodle платформасында осы презентация тұрады. Сондықтан сіздер осы present simple'дың ережесі, немесе тағы да басқа жаңа заттарды өздеріңізге жазып алуларыңыз керек боласыздар, жақсы ма? Okay. Present simple form. What is a present simple form? The first column is affirmative, the second column is question, the third column is negative. And what is this? I work, for example. Қалай аударылады? I work дегеніміз. Я работаю. Мен жұмыс істеймін, иә? Question. Do I work? Қалай аударады екенбіз? Ты работаешь. Бірақ ты работаешь деп сұрақ қойып айтамыз, иә? Negative. I don't work. Мен жұмыс істемеймін. Иә. Енді мына жақта бір өзгешелік тұр. Ол қандай өзгешелік екен, мысалға? Мұныкі, иә? Do, I don't. Do, мына жақта don't, иә? Оны біз қалай айтаймыз ағылшынша? Auxiliary verb дейміз, иә? Вспомогательный глагол, көмекші етістік. Ал үшінші жақта осы present simple'да мысалға не жалғанады екен? S жалғау. S жалғауы жалғанады, иә. Ал осы көмекші етістік сұрақ қойған кезде does деп өзгереді, иә? Does. He, she, it деген қалай болып аударылады? Қай кезде қолданамыз біз? He, all, she, on. He, on, she, ана. It дегеніміз это, иә? Бұл. Яғни қазақша біз тек қана all деп аударамыз, ал орысша айтқанда on, ана. Okay, guys. We are going to listen to the audio about the astronauts in the space. How can their brain change in the space? Қазір біз аудио тыңдаймыз сіздермен. Сол аудиодан кейін екі сұраққа жауап береміз, жақсы ма? Аудиода ғарышкерлердің ғарышта жүргенде миларының өзгеруі туралы айтылады. Яғни зерттеушілердің исследованиясы, иә? So, are you ready? Дайынсыздар ма? Yeah. Let's start. Astronauts' brains change shape during spaceflight. This is Естіліп тұр ғой, иә? breakingnewsenglish.com. Researchers from the University of Michigan have found that astronauts' brains change shape during spaceflight. It is the first study to look into how the brain changes in space. Researchers looked at high-tech MRI pictures of the brains of 26 astronauts who spent time in space. 12 of the astronauts spent 2 weeks on the space shuttle, and 14 spent 6 months on the International Space Station. All of them experienced increases and decreases in the size of different parts of the brain. The longer an astronaut spent in space, the bigger the size differences were. The research produced some interesting findings. One was that no gravity means fluids do not drop in the body, so there is a shift in the brain's position inside the skull. The brain becomes either more squashed or bigger. The findings could help doctors to treat problems that affect the brain's function. They could treat people with problems caused by a long-term bed rest. They could also help those who have a build-up of fluid in the brain, which can lead to brain damage. We will understand more about how neurons in the brain connect. The findings will also help future trips to Mars. Okay, that's all. The first question is, what have researchers of the university in the USA found? ақш университетіндегі исследовательдер, зерттеушілер не тапты?
Yes. Жауап берсеңіздерші. ақш университетіндегі зерттеушілер не тауыпты осы зерттеу барысында? Бағана айтып кеткенімізде, how can the brain change its size, yes, its form, for example. Адамның миы ғарышқа шыққан кезде қандай өзгеріске түсетіні туралы. Не еді? Қандай өзгеріске түседі? Тағы бір тыңдайсыздар ма? Do you want to listen twice? Тыңдайсыздар ма тағы бір рет? Yeah, bye. Окей. Айхан қазір сізден сұрайын. Astronauts' brains change shape during spaceflight. This is breakingnewsenglish.com. Researchers from the University of Michigan have found that astronauts' brains change shape during spaceflight. It is the first study to look into how the brain changes in space. Researchers looked at high-tech MRI pictures of the brains of 26 astronauts who spent time in space. 12 of the astronauts spent 2 weeks on the space shuttle and 12 of the astronauts spent 2 weeks дейді. 12 астронавт ғарышта 2 апта болды дейді. Өткізді. 14 spent 6 months on the International Space Station. All of them experienced increases and decreases in the size of different parts of the brain. Содан соң 36 аптаға 14 астронавт кетіпті, иә? Олардың барлығы осы исследованияға қатысыпты, зерттеуге. The longer an astronaut spent in space, the bigger the size differences were. The research produced some interesting findings. One was that no gravity means fluids do not drop in the body, so there is a shift in the brain's position inside the skull. The brain becomes either more squashed or bigger. The findings could help doctors to treat problems that affect the brain's function. They could treat people with problems caused by a long-term bed rest. They could also help those who have a build-up of fluid in the brain, which can lead to brain damage. We will understand more about how neurons in the brain connect. The findings will also help future trips to Mars. How could finding helps in the future? How could finding help in the future? Осы зерттеу болашақта несімен көмектеседі екен? Ең соңында айттым. Connect. The findings will also help future trips to Mars. The findings will also help in future trip to Mars. Trip дегеніміз не екен? Trip дегеніміз путешествие, поездка. Значит, саяхат жасауға көмектеседі ме сонда қалай? Иә, саяхат жасауға көмектеседі. Қандай саяхат? Қай жаққа? To Mars. Қалай аударылады? Марсқа, иә. Okay. You have listened twice, and now you have to choose if the statements are true or false. The first, Әубәкір, оқыңызшы. Берді ма? Yeah, the research is from university in France. Is it true or false? False. What is the right variant? Дұрыс варианты қандай? USA. Так, the second sentence. Can you read, please? Асхат Адилов. Асхат. Okay, you are not here. Данияр Абдулин.
Can you read the second sentence, please? This is the second study into how speak flight Space flight. changes the brain. Okay. This true. Okay, you think? Адамның миының өзгерісін зерттеген туралы айта ма? Changes the brain деген мидың өзгерісі деп аударылады. What about the second studies? Second study дегеніміз не? Екінші зерттеу деген сөз, иә? Бұлар екінші рет зерттеп тұр ма? Жоқ. Америка университет. Okay. Yeldana, can you read the third sentence, please? Yeldana, are you here? Yeldana. Okay, you are not here. Pay attention that I don't mark you if you are not here. Ескертемін, сіздер сабаққа қатысып отырмасаңыздар, сіздерді қосылды деп санамаймын, жақсы ма? Үміт Ермекқызы. Түсінбей қалдым. I don't understand you. Мен оқиыншы. Оқыңыз. Үшіншісі. Үшіншісі ма? Оқыңыз, Researchers look at photos of the brain of 26 astronauts. Is it true or false? False. Бұл жерде false. Why you think? Неге? Себебі олар алғашында 14 астронавтты жіберді. Содан соң қаншасын жіберді? 16-сын деді ме? 12-сын жіберді деді, иә? 12-сын. Окей. Қосқанда жырма сонда общийін сұрап тұрмын бұл жерде. Okay, we will check it later, okay? Соңында тексереміз қазір, иә? Төртіншісі. Мен оқысам ғой? Оқыңыз, A longer time in space means smaller size differences in the brain. Is it true or false? A longer time in space means smaller size differences in the brain. Ғарышта ұзақ болу адамның миында кішкентай ғана өзгерістер енгізеді дейді. Рас па, өтірік па? False. False. Кішкентай ғана өзгерістер енгізетін болса, оны зерттемейтін шығар. Okay. Логический вопрос. Okay. The fifth sentence. Ерасыл Баймұхан. Was on reaction. This study could help people who have a stay in bed for a long time. Okay. Is it true or false, Alfia? Осы исследование, осы зерттеу төсекте ұзақ жататын адамдарға, яғни ұзақ ұйықтайтын деген сөз, ұзақ ұйықтайтын адамдарға көмектеседі дейді. Рас па, өтірік па? False. False. Okay. The sixth sentence, please. Так, Баймұхан Ерасыл. Quickly. Yeah, this research will not increase. This research will not increase Understanding. Understanding about neuron behavior. Okay. Is it true or false? Бұл зерттеу нейронные связи дейді, иә? Нейронные связи туралы. Мінез-құлық. Мінез-құлық туралы түсінікті арттыра алмайды. Рас па, өтірік па? True or false? False. False. Okay. Ербол Имашбеков. Бес, да? The law of gravity. Оқиыншы деп отырған.
Плохо слышно. Okay, Ербол Имашбеков. I can't understand who is speaking. Кім сөйлеп отырғанын түсіне алмай отырмын, балалар. Бөлініп келіп отырмын. Okay, the findings will help humans on their journey to Mars. Is it true or false, guys? True? True, yeah, of course. Let's check our answers. The first is false, yeah? The second is also false. The third is true. 26 астронавттың суретін, бірақ ол жерде researchers look at the pictures of the brain деп айтады, сіздер соны байқамай қалғансыздар. This fourth is false. A longer time in space means smaller size емес, bigger size деп айтады. Okay, бесіншісі true, yeah? Алтыншысы true, жетінші, так, шатас кеттім. Бесіншісі true, алтыншысы false, жетіншісі true. Okay, guys, now we will watch the short video. Just a minute. Just a minute, just a minute. Monster Math presents Addition Below 10. Okay, class. Is the most understand the brain, its parts, and what they do. Our brain is the most complicated organ of our body. It has three major parts: the cerebellum, cerebrum, and brainstem, which is also known as the medulla. The cerebrum is the biggest part of the brain. It controls our senses, our imagination, and our thoughts. So, whatever we see, touch, taste, smell, think, or imagine is controlled by the cerebrum. The second major part is the cerebellum. It is known as the little brain. It controls our motion, balance, and our ability to learn new things. For example, you can walk without falling because of the cerebellum. Also, it helps with learning any new thing. The third major part is the medulla. It is also known as the brain stem. It does a few things, which are called involuntary actions. It controls our digestion, heartbeat, and breathing. These things happen automatically in our body. We don't have to put any effort here. So now you know about the brain. Can you remember it all? Good. The cerebrum is in charge of sensing, thinking, and imagination. Wow, you're right. The cerebellum is also responsible for muscle movement and control, and it also helps us in learning. Great. You're right about the medulla also. It is running our body from the inside. Okay. Is it clear for you? Түсінікті болды ма сіздерге? В принципе, да. Қараңыздар. Cerebellum бұл не екен? Cerebellum бұл бізде жұлын, иә? Қазақша айтқанда жұлын, арт жақ. Так, cerebrum это бұл мидың негізгі бөлігі, үстіңгі бөлігі, иә? Medulla бұл дегеніміз костный мозг, немесе позвоночный мозг деп айтамыз, иә? Яғни омыртқамен жалғасып тұрған жері. There is three type of the function of the brain, иә? Яғни үшке бөлінеді екен мидың бөліктері, иә? Осы мидың бөліктерінің бөлінгені, мысалға, cerebellum неге жауап береді екен? Жаңа айттық қой, иә? Управлениемен Сезу, ойлану, елестету. Жоқ, сіз шатасып тұрсыз. Алихан дұрыс айтып тұр. Управление, тағы да не? Тепе-теңдік сақтауға, содан соң жаңағы не деуші еді, аспапта ойнауға, по-моему. Аспапта ойнау дегеніміз, яғни мына жерде жазылып тұр, learning new things дейді. Яғни жаңадан бірдеңені үйренуге жауап беретін бөлігі екен, иә, мидың. Ал енді cerebrum дегеніміз жаңағы айтып өткендей, Дана айтты ғой деймін. Дана ма?
сезу мүшесі тағы да неге жауап береді екен? Организмнің жұмысына. Ойлану. Медула меді. Медула организмге жауап берді. Ал ойлану, сезу, елестету, sensing дегеніміз сезу, think дегеніміз ойлану, imagine дегеніміз елестету, соған жауап береді. Ал медула, позвоночный кость, омыртқа. Денедегі тыныс алу. Организмнің жұмысына. Қорытудағы автоматты әрекеттер. Жақсы. Тыныс алу. Okay, guys. This is all for the video. So, our lesson is already done. Сабағымыз бітейін деп қалды. Сіздер келесі сабаққа кіру керексіздер. Сондықтан, what is the most interesting thing that you learned today? Сіздер үшін бүгінгі сабақта қызықты өткен не нәрсе болды? Бүгінгі сабақ қызық болды. Маған жаңағы университет туралы. Америка университетінің студенттерінің жаңағы айға, Марсқа ұшырылған адамдарды зерттеген туралы. Okay. What about others? Okay, guys, thank you very much. Шықпай тұра тұрыңыздар, мен сіздерді белгілеп алайын. Айта оқыңыз. Маған бүгінгі сабақ ұнады. Мен бүгінгі сабақтарда мысалы адамның оң жақ миының қандай қызмет атқаратын және сол жақ миының қалай қызмет атқаратын білдім. Оң жақ миының қызметі, оң жақ миы қалай айтылады екен ағылшынша? Оң жақ миы ағылшынша ұмытып қалдым ғой. The right hemisphere. Сол жағы the left hemisphere, Left hemisphere. Okay, guys, thank you very much. If you have a question, ask me. Егер сұрақтарыңыз болса, сұрақ қоя беріңіздер. Тездетіп жауап беріп жіберейін. Вопрос нету. No question. Okay. Guys, your all materials in the Moodle, as I say, but the platform is not working, so don't forget mark yourself in the chat of the Moodle, okay? Айтқанымдай, сіздердің бүкіл ақпараттарыңыз, бүгінгі материалдар Moodleға салынды, бірақ Moodle жұмыс істемей тұрғандықтан сіздер кейінірек жұмыс істеген уақытта чатқа өздеріңізді белгілеуді ұмытпаңыздар, жақсы ма? Okay. Thank you very much. Have a nice day. Күндеріңіз сәтті өтсін. Барлығыңызға рахмет. Goodbye.